Көп кешікпей емханаларға тіркелу үрдісі толықтай цифрлық форматқа көшуі тиіс. Бұл денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың тапсырмасы. Оның сөзінше азаматтардың бәрі емделу мекемелерін электронды цифрлық қолтаңба арқылы үйде отырып таңдаулары керек. Алайда заман игіліктерінен алыс отандастарымызға, әсіресе қартжандарға мұның қиынға соғатыны сөзсіз. Мәселе қалай шешілмек, тілшіміз білуге тырысты. Бүгінде медициналық мекемелер жаппай электронды форматқа көшіп жатыр. Тіпті мекен жай бойынша емханаға үйден шықпай-ақ тіркелуге болады. Әрине, интернет арқылы керегі тек электрондық цифрлық қолтаңба. Люди, которые имеют электронную подпись. Электрондық қолтаңбасы бар азаматтар ЕГОВ порталына тіркеліп, емделгісі келетін емхананы таңдай алады. Мекемеге сабылудың қажеті жоқ. Бәрі жұртшылық игілігі үшін жасалып жатыр. Бұл жаңашылдық емес. Мұндай практика ендірілгелі біраз жыл болды. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың айтуынша, бұл аурухана емханаларды басартық қағазбастылықтан арылтады, әрі тұрғындардың уақытын үнемдейді. Алайда енгізіліп жатқан бұл жаңашылдықтар кей жандар үшін белгісіз, оны естен шығармаған жөн. Бәрі бірдей сандық технологиялар түсіне бермейді, және бәрінде бірдей электрондық сандық қолтаңба жоқ. Мұндай азаматтар үшін тіркелудің дәстүрлі әдісі қалды, яғни баяғыша қолға куәлік алып, мекемеге кеп өтініш толтыруға болады. Болашақта бұл дәстүрлі әдіс қолданыстан толықтай шығады. Әзірге өтініштерден бас тартуға ерте. Ал электронды цифрлық қолтаңба арқылы тіркелуге біртіндеп көшу жоспарланып отыр. Үрдісті тездету үшін не істеу керек? Заман игіліктерінен бейхабар азаматтарға түсіндіріп, барынша көмектесу қажет. Бұл министрдің тапсырмасы. Бұл мәселені болдырмау үшін әкімдіктерге тапсырма бердік. Әрбір емханада халықтың ЕГОВ арқылы тіркелуіне көмектесетін адамның отыруын тапсырдық. Электрондық цифрлық қолтаңбаға үйреніп қалдық. Дегенмен оны қолдан алмайтын қарт адамдары бар. Сондықтан емханаға тіркелуде көмек сұрағандарға жәрдем берілуі тиіс. Айта кеткен жөн, емделетін емхананы ЕГОВ порталы арқылы таңдауды құп көретіндердің саны аса көп емес. Статистикаға сүйенсек, соңғы 6 айдың ішінде небәрі 8,5 мыңнан аса солтүстік қазақстандық мекемеге үйден шықпай-ақ тіркелген. Олардың үлесі жыл санап артады деп болжап отыр. Жергілікті денсаулық сақтау басқармасы. Саят Ермек, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.